Армысыздар, 24 кезет арнасында компания жаңалықтары. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы мен ауыл шаруашылығын қаржылық қолдау қоры арасында келісімге қол қойылды. Ипотека мөлшерлемесін қайта қарау үшін қай банкіге бару керек? Фермерлерге төленген қосымша құн салығы қайтарылып беріледі. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы мен ауыл шаруашылығын қаржылық қолдау қоры арасында ауылдарда бизнес жобаларды жүзеге асыру жөнінде келісімге қол қойылды. Құжат талаптарына сай кәсіпкерлер палатасының сарапшылары қаржылық қорға қарыз алушылардың мүмкіндіктерін анықтау бойынша көмектеседі. Бизнес қауымдастығының сарапшылары фермерлерді несиеге алынған ақшаны қайтаруға шамалар жете ме және жобаның қаншалықты пайда әкелетінін анықтап беруі тиіс. Жобаның басты мақсаты қарыз алу ережесін ашық түрде өткізу. Осы тұрғыда біз Қазагро және ауыл шаруашылығын қаржылық қолдау қорына айтарлықтай көмектесе аламыз. Бизнес бастамалары ойдағыдай жүзеге асып, пайда келеді деген фермерлерді анықтап, кәсібін енді бастағалы жатқан бизнес өкілдеріне тиісті ақпаратпен қамтамасыз етуге мүмкіндігіміз бар. Ұлттық палатаның ақпаратына сүйенсек, ауыл шаруашылығын қаржылық қолдау қорымен байланыс бизнесін бастағалы жатқан кәсіпкерлерге арналған мектептер арқылы жүзеге аспақ. Қазірдің өзінде Атамекен кәсіпкерлерді қолдайтын 188 ауылдық орталықтарды ашып қойған. Кеңес беру орталықтарында 5 айдың ішінде 3,5 мың адам сауатын ашып шыққан. Орталықтар бір терезе қағидасы бойынша қызмет көрсетеді. Бұл кәсіпкерлер үшін тиімді. Яғни олар мемлекет тарапынан көрсетілетін қолдау туралы ақпаратты осы орталықтардан алады. Кәсіпкерлерге қызмет көрсету кеңселерінде үлкен операциялық бөлме, кәсіпкерлерді оқытуға арналған конференц-зал, кең кабинеттер, өз ісін жаңадан бастаған іскер азаматтарға арналған бизнес-инкубатор орналасқанын айта кеткен жөн. Тіркелу кезінде келушілер арасында кезек күттірмеу мақсатында терминал орнатылған. Онда әрбір азамат онлайн тіркеуден өте алады. Операциялық залда кеңесшілер заңнама тұрғысындағы сұрақтар, ақпаратты технологиялар, мемлекеттік сатып алу, маркетинг, менеджмент және мемлекеттік қолдау туралы бағдарламалар жөнінде тегін қызмет көрсететін болады. Шағын несие беру кәсіпкерлерді қолдаудың бірнеше бағдарламасы бойынша жүзеге асады. Біріншіден ол жұмыспен қамту 2020 жол картасы. Бағдарлама жұмыссыздар мен өзін-өзі жұмыспен қамтыған азаматтарды жұмыспен қамту көздейді. Яғни олардың өз істерін ашып, салық пен зейнетақы төлемдерін төлеп тұруларына мүмкіндік жасау. Екіншіден біз егінжай бағдарламасы бойынша көктемгі егіс жұмыстары кезінде ауыл шаруашылығы өнім өндірушілерге көмектесеміз. Үшінші, Мурабаха бағдарламасы бойынша Ислам банкімен бірлесе шариат ережелері негізінде кәсіпкерлерді қаржыландырамыз. Алғашқы 63 миллиард теңге проблемалық несиелер қорынан екінші деңгейлі банктерге мемлекеттік бағдарлама аясында ипотека мөлшерлемесін қайта қарау мақсатында бағытталды. Бөлінген қаражат Евразиялық АТФ Центр Кредит және Нурбанкке жеткен. Сонымен қатар Каспи банк, Каскоммерс, Форте және Халық банктеріне тиісті ақша уақытылы түскен. Тіпті бағдарламаға қатысу үшін ниет танытып жатқан салымшылар да бар. Мысалы, Нурбанкке 100 адам өтініш берсе, Каспиге 50 азамат осы ниетпен келген. Естеріңізге салайық, Ұлттық банк ағымдағы жылдың сәуір айында проблемалық несиелер қорына 130 миллиард теңгені бөлу жөнінде шешім шығарған. Сол уақытта қаржы қор арқылы 2004 пен 2009 жылдар аралығында алынған ипотекалардың мөлшерлемелерін қайта қарастыру үшін барлық екінші деңгейлі банктерге бағытталатынын айтылған еді. Несие алғандар өз ипотекаларын доллардан теңгеге ауыстырып, оны қайтару мерзімін 20 жылға дейін ұзарта алады. Ең бастысы, ипотека алған азаматтар осы бағдарлама шеңберінде несиелерін қайта қарастырып, нәтижесінде өздерінің ғана қарыздарын 3% мөлшерлемесімен қайтара алады. Әр банкке берілген сома әр түрлі. Қазкоммерс банкке 38,1 миллиард теңге, Қазақстан халық банкіне 33,6 миллиард теңге, Банк Центр Кредитке 15,6 миллиард теңге, АТФ банкке 9,5 миллиард теңге, Каспи банкке 5,3 миллиард теңге, Цеснабанк акционерлік қоғамына 3,6 миллиард теңге, Евразиялық банкке 2,4 миллиард теңге, Нурбанкке 1,6 миллиард теңге. Ауыл шаруашылығы министрлігі фермерлерге төленген қосымша құн салығын қайтарып беруді шешті. Бұл жаңашылдық жаңа жылдан бастап күшіне енбек. Ведомство басшылығының айтуынша, бұл норма тауарлардың соңғы бағасын төмендетіп, көлеңкелі бизнестен арылуға мүмкіндік бермек. Ауыл шаруашылығы өнім өндірушілеріне жалғыз ғана талап бар. Олардың жылдық табысының 90% ауыл шаруашылығы өнімінен түсуі тиіс. Ал қосымша құн салығына төленген қаржыларын қайтарып алу үшін аграрийлерге жергілікті атқарушы органға барып тіркелу керек. Осымен бағдарламамыз аяқталды. Біз корпоративтік сектордағы жаңалықтарды бақылаудамыз. 24 кезет арнасымен бірге болыңыздар.